Армысыздар, ардақты ғайын эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Балқаш қаласында лауазымды қызметтегі шенеунік жалған құжаттар жасап, пәтерлерді өз бетінше үлестірген. Теміртау қаласында мұнарадан секіріп, өмірмен қоштаспақ болған қыз құтқарылды. Әлі бірде-бір ұшақ шығармаған Қарағандыдағы «Қазавиаспектр» зауытының басшыларына қатысты тағы да қылмыстық іс қозғалды. Теміртау қаласында өмірмен қоштаспақ болған қыз құтқарылды. 19 жастағы бойжеткен Астана-Екатеринбург тас жолының бойындағы биік мұнараның басынан секірмек болған. Түскі сағат 4-тің шамасында мұнарадан секіргелі тұрған адамды қала тұрғындары байқаған көрінеді. Олар бірден құтқару қызметіне хабар беріпті. Оқиға орнына дереу жеткен төтенше жағдайлар мамандары қызды биіктігі 50 метр мұнарадан секіргелі жатқан жерінен ақылға көндіріп түсіргесін алғашқы дәрігерлік көмек көрсетті. Алдын ала болжамдар бойынша бойжеткен отбасындағы кикілжіңге бола өмірмен қош айтыспақ болған. Мұнараға шыққан қыз кейін әңгімелесу кезінде ол ағасымен ұрысып қалғаны белгілі болды. Сол ұрысып қалғанға шыдамай ол өз-өзіне қол жұмсағысы келген. Қаламыздағы билбордтар мен жарнамалық хабарламалардың мәтінінде өріп жүрген қателерден әлі де көз сүрінеді. Тіпті өрескел қателік көше аттарында да кездесіп қалып жатады. Мұндай намысқа тиетін жағдайларға жол бермеу тиіс басқарма қазіргі таңда мораторийдің әсерінен жіпсіз байланып отырмыз деп ақталады. Ал қарапайым тұрғындар тілге келгенде жауаптылардың немқұрайлық танытуын бассыздыққа балайды. Өңірдегі мемлекеттік тілдің жағдайы бұрынғыға қарағанда біршама өзгергені байқалады. Бірақ дүкендер мен жарнамалардың жазылуында қателіктер әлі бар. Тіпті бүгін бар, ертең жоқ жарнаманы былай қойғанда, шенділердің алдынан өткен көше атауларында қате кетіп масқарамыз шыққан. Мемлекеттік тілде жазылған жарнамалар мен дүкен атауларында қателіктердің кездесіп жатқанын қала тұрғындары да жасырмады. Өз тілімізді ұмытпауымыз керек, жақсы білуіміз керек. Вывеска на учреждение. Мекемелерде кеткен қателіктер санаға сыймайды. Ондай қателіктерді жіберудің өз ұят шаруы. Қоғамның назарына ілінген жарнамаларда кездесіп жатады. Көш жүре түзеледі, біртіндеп қалпына келеді деген сенім білдіреміз. Қазақ тілін дамыту керек, оқу керек, үйрену керек. Айтарым сол. Ал ірі сауда орталықтарында әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ, оның айғағы мынау. Ал қазақ тілінің мәртебесіне бас көз болуы тиіс мемлекеттік мекеме қол қусырып қарап отыр. Биылғы жылы бір белгілі мекемелердің ішіне кіріп, тексеріп, не болмаса сыртынан барып көрсетіп жасауға енді әзірге құзыретіміз жоқ. Ол барлығын біз заң шеңберінде істейміз. Дегенмен қателіктер мен жарнамалардағы заң бұзушылықтарды түзету жөнінде негізінен мен айтар ұсынысым, тек қана мемлекет мекемелерге ғана қарамай, азаматтарымыз атсалысса, бұл өте жақсы болады. Тілдерді дамыту мамандары мораторингдің қол байлау болып отырған жатқа айтқанымен, осыған дейін айқара отырғанымыз жоқ дейді. Әлгі жарнаманың берушілер де қазақша сөздің жазылуына бір уақыт мән берсе деген тілектер бар. Қолдан келгенді жасап жатыр екен, бірақ ана тілге деген қазақтың өз құрметі түзелмей, іс оңға баспайды деген ақылдарын айтып қалды. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздағы әлеуметтік маңызы бар 300-ден астам мекемеде мүгедектерге арналған пандустар атымен жоқ. Олардың көбі пандус салуға рұқсат алу керек десе, тағы біреулері қаражат жетіспейді дейді. Мүгедектердің құқын ескеріп, олардың жағдайын жақсартуға арналған заңды белден басып отырғандардың 40 сылтауы таусылатын түрі жоқ. Маңызды мәселені шенеуніктер назарға алып, қаланы бір аралап шыққанда осы бағыттағы кемшіліктердің шаш етектен екеніне көздері жетті. Ну, все, дальше я уже не поеду. Не поеду, да? Да. Вас уже теперь дальше нести надо. Ну, а это очень чревато. А вдруг они меня уронят? Қаламыздағы Ленин кинотеатры осыдан 54 жыл бұрын бой көтерген, қазір халықтың ең сүйікті демалатын орындарының бірі. Бір мезгілде 600 келушілерін қуантып, соңғы үлгідегі киноларды көрерменге ұсынатында осылар. Бірақ қанша тарихи маңызды нысан болса да, мүмкіндігі шектеулі жандарға еш қолайланбай тұр. Ғимараттың іші түгелі, кіреберісінде пандус атымен жоқ. Мүгедектер біреудің көмегінсіз ғимаратқа кіре де алмайды. Шенеуніктер ең әуелі демалу орталықтарына бас сұққандықтан Ленин кинотеатрының олқылығы бірден көзге түсті. Ал Цесна банктің филиалы да Ленин кинотеатры жағдайының шет жағасында. Негізі мемлекеттік мекемелер бізге қолдау көрсетіп, пандус орнатуды қолға алып жатыр. Бірақ жеке меншіктегі ғимараттар оған аса құнтпен қарамайды.
Ал шахарымыздың көркін келтір, мерейін асырып тұратын Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театры заман талабына сай екен. Бірнеше жерде пандустар салынып, лифттерде зымырап тұр. Әсіресе мұнда арбаға таңылған мүгедектерге арнайы әжетхана да қарастырылған. Қазақ театрының ғимараты бүкіл жағдай жасалған. Мүгедек жандарға да барлық жағдайлар жасалған. Мұнда барлық пандустар, пандустардан лифттар бәрбір этажға көтеріле алады. Және де барлық залдарға екі зал, біздің театр екі зал бар. Екі залдан ешқандай қиналусыз сол екі залдарға көтеріледі. Өкінішке орай, қазіргі уақытта мүгедек жандардың қала ішінде емін еркін жүріп тұруына тосқауыл болатын жағдайлар жетіп артылады. Кей жерлерде пандус деген аты ғана болмаса, заты мүлдем талапқа сай келмейді. Өздеріңіз көріп отырғанда, еш жерде мүгедектерге жағдай мүлдем жасалмаған. Ал кейбір мекемелерде мүгедектер арбасы кіру үшін арнай есіктер орнатылған. Алайда оны оңайлықпен ашу мүмкін емес. Біраз күш жұмсауға тура келеді. Реттеу керек. Айта кетейік, өткен аптада вокзалға кіреберісте пандустың жолын жапқан 10 автокөліктің әр қайсысына 92 мың теңгеден айыппұл салыныпты. Еліміздің конституциясында мүгедектерге мүмкіндіктер жасаудың құқығын тайға таңба басқандай белгілеген. Алайда пандусшы ғимараттардың көптігі бұл заңның орындала бермейтінін көрсетіп тұр. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көбірек экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Балқаш қаласында лауазымды қызметтегі шенеунік пәтер алаяқтығына қатысты басы дауға қалды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі бастығының орынбасары пәтерлерге жалған құжат жасап, өз қалауынша үлестірген деп айыпталып отыр. Ол өкілеттігін пайдаланып, үйлерді жалға беру кезінде жалған келісім шарттар жасап, жақындарын пәтерлермен қамтамасыз еткен. Олар әрі қарай жалғалынған баспаналарда өтініш жазу арқылы өз аттарына аударып отырған. Балқаш қаласының прокуратурасы қылмыстық іс қозғап, істі сотқа жіберу мәселесі шешіліп жатыр. Жалдау шарттарын жалған жасап, сол арқылы арзан пәтерлерге қол жеткізетін азаматтарға оларды сатып, оларды заңсыз үйлерге қол жеткізген. Қарағандыдағы ұшақ құрастыруы тиіс Қазавия спектр зауытының басшыларына қатысты тағы да қылмыстық іс қозғалды. Олар өздеріне шығарылуы тиіс ұшақтың екі нұсқасын шетелден заңсыз жолмен алдырған деп айыпталып отыр. Зауыт басшылығы шекара асып келген, әкелген тауарлар үшін мемлекетке кедендік салық төлеуден жалтарыпты. Қарағанды кеденшілері жолын кескен мына екі ұшақ Қазавия спектр зауытына тиесілі. Қазір олар уақытша ұстау қоймаларына қамалып, қожайындарына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Сөйтсе олар зауытқа керекті ұшақ нұсқасын шекарадан бері өткізгендер үшін мемлекетке 32 миллион теңге төлеуді ұмытқан екен.
кедендік бақылау департаментімен қазір инспектордың лауазымды тұлғаларына қатысты 32 миллион теңге кедендік төлемдер төлеуден жалтару фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта қылмыстық іс қаржы полициясы департаментіне тергеу үшін жолданды. Еске сала кетсек, жұмысы осыдан 2 жыл бұрын басталған еліміздегі алғашқы авиазауыты әлі бірде бір ұшақ шығармады. Осыған байланысты Қазавиаспектрге қатысты қозғалған қылмыстық іс кейіннен жабылған болатын. Облыстық әкімдіктегілер жобаны индустрияландыру картасынан алып тастауында талап еткен. Ал кәсіпорын басшылығы зауыттың жоспарға сәйкес жұмыс істеп, алғашқы ұшақ ағымдағы жылдың қазан айында шығады дегеннен таймай отыр. Сөздерінше, Қазақстан авиазауыты кейіннен бір жылда фермер 2 атты ұшақтарының 36-сын шығаратынына сендіріп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда кейінгі кездері велосипедшілердің қатысуымен болатын жол апаттары желеді. Сонымен қатар велосипед тақымғандардың өздері де жол ережесін бұзу жағдайлары көптеп тіркеліп жатыр. Бір жағынан олар автокөлік қозғалысына да кедергі келтіруде. Мәселенің түйткілі велосипедке арналған жолдардың болмауы дейді мамандар. Ал биліктегілер келер жылдан бастап екі аяқты көлікке арналған жолдарды жасауды жоспарлап отырмыз дейді. Толығырақ тілші баяндасын. Велосипед көлігін айдаушылардың жүруіне осы күнге дейін ешқандай жағдай жасалмаған. Олардың алып темір көліктерінің арасында өмірлеріне қауіп төндіруімен арпалысуынан басқа жасар шаралары қалмаған. Арнайы жолдың болмауынан тіпті жол апатына түскендерін айтып налайды. Да, конечно, нужно. Әрине, біздерге арнайы жолдар міндетті түрде керек. Себебі адам өміріне қауіпті оқыс оқиға немесе апатты жағдайлар болуы мүмкін. Өзім осындай келеңсіздікке тап болғанмын. Жол керек ондай. Арнайы. Арнайы. Вот балалар тебуге, үлкендер тебуге жол керек онда. Жаяу жүргіншілер тарапынан да велосипедті тақымданған ағайынға айтар уәжі жетіп артылады. Қала жолдарында арлы-берлі ойқастаған олар жаяу жүргіншілерді де мертіктіріп кететін жағдайлары жиіленген. Жол жүру ережесін сақтамаған олар көлік қозғалысына да кедергі болып жатқандары өз алдында. Қала билігі болса, кейінгі кезде төбе көтерген бұл проблеманы ескертіп отырғанын айтады. Ағымдағы жылы автокөлік жолдарының дамуы жайлы 2015 жылға жоспар құрылып жатыр. Оның ішінде велосипедшілерге арналған жолда қарастырылған. Негізгі жолдың маңынан қосалқы асфальт төселетін болады. Сонымен қатар көлік пен екі аяқты арбаны жүруіне кедергі болмас үшін қоршау қойылады. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде парламентке сайланған сенаторлардың жартысының белгіленген мерзімдері аяқталды. Сондықтан сайлау туралы заң аясында жергілікті халық қалаулылары жаңа кандидатураларды іріктеп, сессияларда дауысқа салу науқаны басталды. Қарағанды қалалық мәслихаттың кезектен тыс 38-ші сессиясында парламент сенатының депутаттығына өңірімізден Сергей Ершов өз кандидатурасын ұсынды. Ол 1960 жылы Өзбекстанда дүниеге келген. Ұлты орыс, білімі жоғары. Алматы құрылыс архитектуралық институтының 1982 жылғы түлегі. Мамандығы құрылыс инженері. Еңбек жолын қарапайым қара жұмыскерден бастап басшылыққа дейін көтерілген. Бүгінде Қазақмыс корпорациясының бөлім жетекшісі. Мені қолдағандарыңызға алғысым шексіз. Шешілмеген мәселелерді бірге шешіп, қолдан келерімді аямаймын. Сіздердің халықтың үмітін ақтауға тырысамын. Парламент сенатының депутаттығына сайлау осы жылдың 1 қазанында облыстық мәслихат депутаттарының дауыс беру арқылы өтеді. Ал сайлауды бақылайтын халықаралық қадағалаушылар 42-тің 25-ін дейін тіркеледі. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Парламент сенатына ұсынылған Сергей Ершовтың кандидатурасы облыстық мәслихатта да бірауыздан қолдау тапты. Бұл үшін арнайы облыстық мәслихаттың кезектен тыс 27-ші сессиясы өткізілді. Сергей Михайлович Қарағанды облыстық Нұр Отан партиясының атынан түскен. Ершов 2012 жылдан облыстық мәслихаттың 5-ші шақырылымының депутаты, 2013 жылдан Қазақмыс корпорациясының жобалық қызметті дамыту жөніндегі жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің директоры. Бизнес саласында үлкен тәжірибесі бар. Халық қалаулысы Жезқазған Сәтбаев қалаларындағы күрделі сұрақтарды шешуге атсалысқан. Біз депутат Сергей Михайлович Ершовтың кандидатурасын Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаттығына кандидат ретінде ұсындық. Сергей Михайлович Ершов біздің әріптесіміз ретінде, азамат ретінде, басшы ретінде өте жақсы өмірге белгілі. Біз енді ол кісіге үлкен сенім артып отырмыз.
Спорт жаңалықтарына кезек берейік. Қарағандылық боксшылар 8-ші тамызда өтетін Қазақстан бокс федерациясының кубогының ширек финалдық кезеңіне қызу дайындықтарын жүргізіп жатыр. Дүбірлі додада боксшылар командалық жарыста күш сынасады. Кеншілер шаһарының өкілдеріне Алматы, Атырау және солтүстік Қазақстан командалары қарсылық көрсетпек. 15-ші шілдеден бастап бокстан Қарағанды құрама командасы 2-ші оқу жаттығу кезеңін бастаған. Жергілікті боксшыларды белгілі жаттықтырушы Берік Нұрмағанбетов дайындауда. Қазіргі уақытта командаға шақырылған 30 боксшы дайындықтарын пысықтап, техниканы жетілдіруге ерекше көңіл бөлуде. Байрақты басекеде боксшылар 10 салмақ дәрежесі бойынша бақтарын сынайды. Қарағандылық бокс мамандары Нұрғалиев, Пірназаров, Әділхан және Бобыржан Момыновтарға ерекше сенім артып отыр. Турнир тамыздың 8-9-10 аралығында Серік Сәпиевтің бокс залында өтеді. Жергілікті боксшылар арасынан 75 келі салмақтағы Бобыржан Момыновқа ерекше үміт артылып отыр. Бобыржанның бокспен айналысқанына 10 жылдай болды. Ол осы турнирдің алтынын 2011 жылы қанжығасына байлаған болатын. Ал биыл былғары қолғап шебері Алматы қаласында өткен қарулы күштер қызметкерлері арасындағы әлем біріншілігінде алтыннан алқа тағынды. Әскери қарулы күштер 1-4 финалда 4 команда бағын сынайды. Барлығы осында дайындықтарын жасап жатыр. Жергілікті боксшылардың дайындалуына қол ұшын созып, қолдау көрсеткен азаматтардың бірі Серік Сәпиевтің жеке жаттықтырушысы Александр Стрельников. Білікті маман боксшылардың техникалық және физикалық шеберліктерін арттыруға күш салып жатыр екен. Талғат Қалиұлы, Нұрсұлтан Исаев, Бақтияр Оспан, 1-ші Қараған телеарнасы. 1-ші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше қайын.